Ассалаумағалейкум достар, сендер ме бүгін не достар, не ТВ достар. Бүгінгі видеода там сендерге не айтамын? Жеге мені бүгінгі видеода сендерге бір сұрақ, там менде сұрақ болып жүр жеге. Жеге хайлайт түсірсем қалай болады деген ойдамын, бірақ хайлайттың өзін түсіру қиын болады, бірақ мен сонда түсіруге тырысайын деп отырмын. Бұйыртса, Алла қаласа, жеге если хайлайтты шығаратын боламын. Сондықтан давайте лайктарыңды басыңдар видеоға. Абсолютно неше просмотр болады там. Сендер лайкты смело жеге, лайкты смело басып тастайсыңдар сендер. Там бір секундтарыңды маған бола алмайсыңдар ма? Давайте лайктан лайк басыңдар. Жеге бізде подписчик саны көп болғанымен лайк өте аз, сондықтан лайк басыңдар және де жеге менің арнама тіркеліңдер. Давайте, давайте, давайте 100 қылып тастайық. Душі болады, сосын дерзко болады жеге, 100 қылып тастасақ уже ары қарай подписчиктер көбейеді жеге. Сондықтан давайте. Там жеге бүгінгі видеода бүгін не істейміз? Иә, достар, бүгінгі видеода там біз дейтін, короче, рейтинг көтереміз. Рейтингтен, короче, мынадай. Жеге, мынандай дегенде мен ештеңе білмеймін деп, просто сендерге сұрақ үшін, осындай қандай болады, сондай қылсам қалай болатын екен, просто не істеген тұғым. Сол осындай видео салайын деп жатқан тұғым, салып жатқан тұғым. Жеге қалай ойлайсыңдар, егер мен салсам хайлайт, бір хайлайтты бәрі қолдайды негізінде. Мен хайлайт түсірейін десем, просто қиындау болады. Бірақ мен өз ойымша қиын болмайтын сияқты деген ойдамын. Сондықтан тырыссам, бұйыртса сендер үшін тырысатын боламын. Давайте видеоға лайктарыңды басып тастаңдар, смело лайктарыңды басыңдар. Давайте абсолютно лайктарыңды басыңдар. Көп видео шығарамын, көп, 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 көп. Слишком көп видео шығарамын, сондықтан давайте лайктарыңды басыңдар. Жеге там ана қабылдайшы. Жақсы жеге, короче, мынандай қараңдар. Жеге менде просто бір видео жазып жүріпті там. Скар Титаны бар аккаунт қайдан алдың дейді. Мен Скар Титаны бар аккаунт өзімде бар, не, короче, бар, короче, бар дегенде Лубокс дейтін сайт жеге, осы сайттың там қалдыратын сілтемесін қалдырсам, осы жерге қалдыратын боламын. Сондықтан сендерге осы видеоға просто, видео ұзақ болу үшін мен там рейтингте отрядқа қарсы ойнайтын боламын. И давайте көрейік, көріңдер сендер видеоны. Давайте лайктарыңды басып, каналға жазылыңдар жеге. Давайте сендер каналға жазылып, от души жазылыңдар, колокольчикті басыңдар, лайкты басыңдар. Просто бешеный вот. Я давайте лайктарын басыңдар, кәдімгі бәрін істеп тастаңдар жеге. Сендерден сол лайк, сосын там не күтемін, лайк сендерден және де арнаға жазылу, ой, тілім келмейді жеге. Короче, арнаға жазыл, жеге, шайып кеттім. Жазуларыңды там каналға жазылыңдар, соны тілеймін мен сендерге. Каналға жазылып, смело 100-ге жеткіздік жеге. Давайте 100-ге смело жеткізейікші. Сендер үшін қиын емес негізінде ол. Жеге мен кеше стрим болады дедім, бірақ стрим жасай алмадым. Короче, там қуып кетті бір нәрселерім. Короче, кеше жасай алмаймын, сосын мен там бір заттарым қуып кетсе, стрим жасамай қалдым жеге. Мен тек бір нәрсені істеймін, до конца істегім келеді, бірақ істемеймін. Там бір нәрсе болып кететін болса, уже ары қарай істегім келмей қалады. Сондықтан кешіріңдер, стрим болмады. Түнгі 2-де видео түсіріп жатырмын. Там жеге сендерге қызық болмауы мүмкін. Там видеода монтаж жоқ, вообще дым жоқ. Бұйыртса, Алла қаласа, жеге бәрі болады, бәрі болады, монтаж түгел болады. Бірақ монтажды бұйыртса істеймін, егер кішкене арна 100 подписчикке жеткеннен кейін уже арнаға бүткіл абсолютно түгел заттар жасайтын боламын жеге. Давайте жазылыңдаршы арнаға. Абсолютно түгел заттар жасайтын боламын жеге, қорықпаңдар. Түгел зат жасаймын. Монтаж түгел керек па? Түгел жасаймын. Сондықтан давайте арнаға жазылып, лайктарыңды басыңдар. Так, қойда. Жеге мынау читер. Читер, абсолютно читер сияқты. Қарайық до конца. Қарайықшы, құттай қарайық. До конца емес енді. Так, қарайық. Қалай өлтіріп тастады мені, көрдіңдер ме? Мынада даже келейдің күші жоқ. Қалай жүріп батқанын көрдіңдер ме? Ладно, давайте көрейік жеке қалай атысатынын. Сондықтан давайте көрейік, көрейік. Бір шыным келіп отыр, бірақ боқтап тастайтын. Просто жыным келіп отыр. Абсолютно жыным келіп отыр. Салмайсың ба? Бір отряд қазатын болса онда. Ебать, көрдіңдер ма? Читер сияқты бір. Ей, көрдіңдер ма? Көрдіңдер ма, жеге? Бан беру керек бұнда. Көрдіңдер ма? Жаман жатқызып тастады. Жеге мынау читер. О, бір читер каткамызға түсті ғой. Басы жоқ. Адам іші күйіп жатқан да өзі. Жеге читер түсті. Бір каткеге. Уже 5 килл сыпты. Отряд қырып тастады ғой мынау дейтін. Қалай читерлер қалай ойнайды, еба. Түк қызық емес қой болғанымен. Мінекей достар, осы жерде мені өлтіріп кетті енді. Не істеймін, жеге. Әрине мен шығып кетемін бұл каткадан. Шықпаймын, до конца құттай қарайық. Жеге. Там не істейді екен тағы да. Құттай қарайық енді. Просто шыным келіп отыр, мен мынаған боқтап тастағым келеді. Келген еді негізі, ана жерде боқтап тастайын дедім. Там боқтаған жоқпын. Жеге көрейік енді. Бір мәнт болар. Так, так, ұйқым келіп отыр жаман. Бірақ сендер үшін видеоны шығарып отырмын. Хайлайтты түсірудің өзі қиын болады жеге, сондықтан білмей тұрмын. Хайлайт берсе шығарамын онда. Жайлап түсіре беремін ғой, сосын қиып-қиып аламын видеоларды. Аңғарыңдар қалай-қалай не істейтінін. Жүгірсең қараңдар, келлейдің вообще күші жоқ мына этаж. Келлей емес мына этаж өзі. Неге қосады мынандайларды каткіге? Басты кетіріп барамын. Қарайық. Железін, ана қараңдар, адам көрді, адам көрді ана жерден. Алла қарай шығып жатыр. Не, дерзко не, мынау өзі. Енді читер. Блядь. Бот қой мынау таза тұрған, қалай читер болады мынау? Аңғара. Аңғара. Ал сендер керек. Неге тасташы мынаны? Көргім келмей қалды жаман жеге. Қалай қалай ойнайды, көрдіңдер ма? Жаман кәдімгі читер, еба, нервқа тиіп. Жеге мен видеоны аяқтайтын боламын там. Осы жерден уже видео аяқталды. Ойбай, ойбай, жеге. Давайте пока.